Сәлем, достар! Сәлем, балалар! Эфирде өнертапқыш бағдарламасы. Әр бағдарламада балалар өнертапқыш жасаудың әртүрлі әдіс-тәсілдерін меңгеріп келеді. Әдеттегіде бізде екі топ бар. Ол бізде ғарыш тобы және самға тобы, иә? Достар, қалдарың қалай? Жақсы! Көңіл-күйлерің қалай? Бүгін жаңа әдіс-тәсілді үйренуге дайынсыңдар ма? Иә! Сендер үшін қуаныштымын. Сонымен бізде ғарыш тобынан Айару, Масығып және Арнұр, ал самға тобынан Жаңылай, Рамазан және Ахмет. Достар, бүгін біздің үйренетін әдісіміз ол ұқсатып көру әдісі. Негізі, достар, білесіңдер ме? Қазіргі уақытта, мысалы, біз қалада тұрғандықтан кез келген біз атты асырай алмаймыз, иә? Мысалы, жылқы малын біз асырай алмаймыз. Енді қараңдаршы, балалар, қазіргі уақытта кез келген балалардың үйінде біреуде бар болса, біреуде жоқ, иә? Бірақ та өнертапқыштар бізде жылқы малына ұқсатып, яғни аттың, құлыншақтың кішкентай ғана түрін ұқсатып көру амалы арқылы жасап шығарған екен. Көз алдарында тұр мысалы. Яғни бұл ұқсатып көру амалы арқылы жасалған. Ал енді сендерге тапсырмаға кезек берейік. Біздің тәлімгер ағайымыз сендерге түсіндіріп берсе ол жағын. Балалар, үстелдеріңіздің үстінде алма, апельсин, ермек сезі сияқты заттар тұр. Сіздер осы заттарды қолданып, бір жаңа бір зат ойлап табуларың керек. Бірақ ол жасаған өнертабыстарың бір пайдаға асатындай болу керек. Сонда біз шынайы заттарын қарап, оның мүсіндерін жасаймыз ба ермек сыздан? Иә, бірақ ол жасаған өнертабыстарың бір пайдаға асатындай болу керек. Пайдалы? Жасы. Тым құрғанда мына ат сияқты үйде мінетіндей. Иә, осындай құлыншақты бізде 5-6 жасқа дейінгі балалар үйде мініп көңіл көтереді. Достар, сендер дайынсыңдар ма? Иә! Ендеше іске сәт. Ұқсатып көру әдісін ғылымда бионика деп те атайды. Ол дегеніміз табиғаттағы тірі организмдерге ұқсас құбылыстарды адам өміріне қажетті өнертабысқа айналдыру. Мысалы, адамдар тасбақаның дене тұрқына қарап, жеңілде берік жұмыртқа тәрізді үй төбесін жасап шықты. Ғалымдар қолтырауының денесіндегі тұзды бөліп шығару қабілетіне қарай теңіз суын тұшыту амалын ойлап тапты. Яғни табиғатта бар құбылысты адам тіршілігіне ыңғайлап жасап шығару. Бұл жолы балаларға ермексаз берілді. Ермексаздан жасаған бұйымдарынан ұқсатып көру әдісін қалай түсінгенін көреміз. Кәдеге жарар, өнертабыс жасап шығалар мекен.
Ахмет, сен не жасадың? Мынау алма жай, алма емес. Өйткені сен ішкеп көрсен, ода алманың иісі шығады. Жақсы. Рамазан? Бұл менің глобусым. Ол пластинінен жасалды. Ол кішкентай, бірақ жердің құрлықтарына ұқсайды. Жақсы. Сенің тағы бір жасаған затың бар екен? Бұл адамға ұқсас қасық. Жаңалай, сен не жасадың? Бұл апельсин. Бұны мен апельсиннің сұртын қаптадым. Оқсатып көру әдісі арқылы апельсиннің сұртын. Жаңылай сұртқы түсінде соған оқсатуға тұрысыпты. Көрініп тұр. Самға тобы, олай болса ғарыш тобы бізде не жасады екен? Барлығымыз бірге көрек. Бұл құрлықтар. Ал бұл көкпен бейнеленген ол су. Жақсы, рахмет. Тәлімгер, енді сіз өзіңіз бағаласаңыз. Балалардың істеген заттарын көрдік. Мысалы, Ахмет алманың сыртын ермек сазбен қоршап, түркіше тығып қойған есін ескеруге болады деп айтады енді. Бірақ қаншалықты пайда беретінін көре алмадым. Маған ұнағаны Рамазанның адамға ұқсас қасығы. Бұның енді адамға ұқсатып көру арқылы жасалғандығы көрініп тұр. Рамазанды тақырыпты түсінді деп ойлаймын. Ал Жаңылайдың жасағаны бұл апельсиннің сұртын ермек сазбен қоршаған. Және барынша түсін соған сәйкес етіп жасауға тырысқан. Бізде айару ермек саздан неше түрлі көкөністер жасаған екен. Бірақ бұл қаншалықты өнер табысқа жатады. Ал Масғұт глобус жасапты. Бірақ глобусы... Ұқсамай қалған менің ойымша. Бұлар енді барынша ұқсатуға тырысқан негізі. Сол үйретілген әдіске сәйкес. Ал Арнұрдың жасаған енді сабағы ұқсап тұр алмасының. Достар, бүгінгі сайыста, бүгінгі бағдарламада кім жеңімпаз атанды екен? Енді... Тәлімгер? Бүгінгі жеңімпазымыз ол Самғат олды, себебі Рамазан өзінің жасаған заты арқылы өзінің командасын алға тартты. Құттықтайын достар сендерді. Жарайсыңдар. Бірақ дегенмен де біздің ғарыш тобы да осал емес. Олай болса, сендерде бүгінгі бағдарламадағыдай ұқсатып көру әдісі арқылы түрлі бұйымдарды үйде өздерін жасасаңдар болады. Біз сендермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше, сау болыңдар!